Бәріңізге сәлем достар. Мен жаңа осы YouTube'қа жаңадан келген YouTube'дан ойындарды түсіретін боламын. Менің атым Нурика Малдос. Менің ойынымда Subway Surfers және де Toka-Boka, Free Fire және де өзіміз көре жатармыз. Бізде осындай Toka-Bokaдан туым. Мен қазір кухняны, яғни асхананы сіздермен бірге істегім келіп тұр. Ал мен екі бөлмені уже өзім істеп қойдым. Ал мына жақтағы қызын бізде төрт қыз болады. Екі қызға арналған комната, мынау мамасының комнатасы және де оның кішкентай бөпесінің комнатасы. Бұл жақта екі қызында бойлары, жастары бірдей болмайды, себебі бұл менің өмірім секілді типанда. Бұл жақта бұның жасы типа неше деп қойсам болады мына қыздың атын, то есть жасын. Мен бұл қыздың жасын 13 деп қояйын. Бұл қыз 13-те, ал мына қыз 5-те. Ал мынау анасы, уже оның анасы давайте 30-да. Ал кішкентай қызым әлі 6 ай. Прикольно, да? 6 ай. Ладно. Бізде қазір осындай екі комната шықты. Енді өзіміздің немізді жалғастыра берейік. Асханада мен өзім негізінде көп рецепт білемін. Мен бірақ оның бәрін істеймін ба, істемеймін ба білмеймін. Осындай курица. Мен неге мынандайдың төртеуін қойдым, себебі мен ыдыстарымды қайыққа салам дегенде курица болды. Енді мынау аты не демеймін. Қырыққабат қоямыз. Енді картошка. Картошка болдық. Енді бізге чуть-чуть андай, слишком андай болып кетті да, андай. Только клен андай адам жейтін дегенде кәдімгідей адам жейтін тамақтар, андай полезно, зиянды тамақтар жоқ та, и мен бургер істегім келіп жатыр. Бургерге осындай, ой-ой. Кішкене картошка дегендерді азайту керек. Мен одан қоямыз. И то мен мынаның өзін қойған кезінде аз болып қалады. Істедім. Енді бұл жақтарға мынау 4 неге ыдыстарды қоямыз. Ыдыстарға келдік. Бізде ыдыстардан осындай кружка қояйық, шай ішетін. Біреу. Мен негізі үйде 4 адам болғандықтан мен оған 6 кружка қоюым мүмкін. Себебі үйге қонақтар келсе кружка таппай қалмас мүмкін. Мына жаққа осындай кружкалерді қояйық. Кружкалерді қоямыз және енді тарелкалар. Осы тарелкалерді қою керек, және де басқа да тарелкалерді қойсақ болады. Мысалға, например, осындайдан тағы да неше оймай. Тарелкаларын барлығын теңестіріп қою керек. Себебі біреу кіттай, біреу үлкен, біреу көп, біреу аз болып қалмас үшін.
Не болды осындай. Достар, кстати, сіздер менің осы видеоның астына комментарийға жазсаңыздар болады. Мен өзімнің YouTube аккаунтыма қандай ойындардан видео түсірейін, сіздерге қайсысы ұнады дегендей жазсаңыздар болады. Болды, біз мына жақтарды істейік. Осындай кружка. Ой. Қызыл кружка. Қызыл кружка мен ыдыс. Және де білесіздер, бізде кішкентай бізде кішкентай бөпе бар екенін білесіздер. И бұл бөпенің бөпеге не қажет қой? Бутылка. Тамақ қажет. Бутылкадан береміз ғой, и біз бутылка алайық. Бутылка. Ура. Енді тағы төбесіне де жазып қоямыз, себебі пусты болып қалмас үшін. Неге мен андай қылып қалдым? Себебі біз андай баланың пюресін саламыз. Баланың пюресі ашып кетуі мүмкін. Ашып кетпесін деп саламыз. Иту ашып кетсе де бәрібір ғой, бұл кәдімгі адамдар емес қой. Мен кішкене тілім байланып жатыр. Так. Селка шолар болды. Мен негізі неге екі этажды домда істемедім? Себебі екі этажды домда істейін десем, мен алдынан екі этажды домнан өте әдемі бөлмелер, крутой ванна, прихожка істегенмін, бірақ олардың барлығы андай зат болады ғой. Короче, енді домын бүйтіп инсталғанадан бүйтіп қойып қалсаң, андай полка деген барлық обойна дейін розовый болып ше. Сондай болды да, менде сондай ситуация болды да, и мен ол ситуациядан шығып, осы токовукадан шығып, қайттан токовуканы өшіріп, яғни неден өшіріп, қайттан кірдім да токовукаға. Кірсем, менің үйімнің барлығы жоқ. Түк қалмаған үйімнен. Сосын мен қатты ренжіп қалдым да, сосын не істесем, токовуканы. Мен ол кезде прям көп күшті киімдер барлығын алып едім ше. Ладно, болды. Ойбай, мен неге суыстарды ала беріп. Ой, ё-моё. Сондай комнат, ойбай, не шықтым асханаға. Енді клем. Дорожка. Енді ванная. Менің ванна істеген кезде капсикта қоятын нем осы зат күтшім. Не екен білмеймін, өйткені менің ойымша басқаларға қарағанда осы әдемірек көрінеді. Және де еме осы. Туалет ванна істеуін ровно келмейді ғой ше. Обязательно картину бумагу написать. Так. Я и везде бұл жақта туалетная бумага. Туалетная бумага.
бумага қойдық. Енді шампунь жоқ, туалетке шампунь қажет жоқ қой. Короче, тағы бумага. Осындай сүлгі қоя салайық. Осындай істемесі болды. Енді чуть-чуть андай күшті болсын деп туалеттің не дегенмен туалеттің аты туалет. Менің видеом ұзақ болып кеткен секілді. Маған уже 10 минут өтті. Мен сіздермен әңгімелесіп отқан кезінде уже 10 минут өтіп кетіпті. Енді осы жаққа не қоямыз? Шампунь, қол жуатын, және де балаған осындай. Все? Картинка нужно ставить. Картинка. Нормально картинка болса. Кені на картинка вообще картинка сүлгі. Сүлгі дегенде мыналар секілді картинка емес, да? Мыналар қандай ағаш, жаны ағаш. Ананыкі какой-то матама, бір бәле. Білгеннен бастап оның аты бір бәле. Біліп жүріңіздер. Оның аты білгеннен бастап бір бәле. Вот, осыяққа осындай қоямын, себебі мына жақта суға түскен кезде мынау керек. Что киім асып суға киім су болмашы, ё-моё. Ё-моё дебердім ғой мен. И бізге денені ысытатын зат қажет. Один сүлгі. Все. И біз жарық қажет. Топ. Бізге бір жарық қажет. И бұл жарық свет қажет. Слишком хорошо сегодня помощь. Вот такой. Маған кухня өте қатты ұнады. Так что мен только бұқа андай болып қалма әйтпесе. Өшіп тастаймын, маған бәрібір. Так осындай. По идее, біздің үйде адам өте көп емес, сонда қоя берейік осыны нені. Топ. Now. Сен үй гүл болып кетті ма деймісің? Гүл аз екен. Өте аз. Короче, осындай декор. Жанында осындайларды қоямыз. Потом мынандай қоямыз. Русалка. Бақалшық. Бақалшық. Мен мынаның заттарын мен егер ағылшын сабағында үйрендім қазақшасын. Мен үйренгенмін, білетінмін қазақшасын, бірақ ұмытып қалған түгілмін, да? И сосын ағылшын сабағында оқытайын ба? Сосын осындай нелер келеді, да? Бақалшықтар келеді, да? Соның қазақшасын апай тақтаға жазды ғой. Қазақшасы бақалшық. Не тем более. Ағылшыншасы. Өте осындай. Көпшілік біткен секілдімін. И вот так. Все, осындай. Бір, екі, үш,
4. Менде мынандай клип 4. Уже 4. Қоям себебі біреулер келеді ғой, сол кезде келмейді, күтші далаға шығатын кездегі қалың киетін қалың киімдері. И бізге аяқтан жатқызет қоятын. Достар, жаңағы дыбыстарға мән бермей қояйық. Менің ағам ой, мен неге костюм қойдым. Вот. Бізде осындай комната пайда болды. Пунк. А это нам не нужен. Вот такого. Кстати, так, пойдем. Достар, сіздерге бұл видео ұнаса тіркеліп лайк басып, комментарий жазып, комментарийға жазып кеттіңіздер. Видео ұнаса лайк басып, менің аккаунтыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.